Assalamualaikum ardaqtağayın, qadırmende körermen qaum, bul men Ermuhammed Mäulen, sizler Aladop YouTube arnasında oturuşlar. Bugünkü söyleyin taqırımız, Kazak futbolundağı ırı meselelerden biri, monokallardağı futbol. Елімізді 89 қаланың 27-сі моноқала болып саналады. Сол 27 қалада 2017 жылғы санақ бойынша, мен енді интернеттен тапқаным сол болды, 1,5 миллион адам тұрады екен жалпы. Сол кезде тұрған, қазір одан да көбейіп кеткен шығар, кім біледі. Оның ішінде 16 моноқала аудан орталығы болып саналады, яғни ірі елді мекендер деген сөз. Мысалға, Балқаш қаласында 73 мың адам тұрады екен, Рудныйда 112 мың, Қостанайда, ал Теміртау қаласында 171 мың адам. Енді 171 мың адам деген енді әжептеу ірі қала деген сөз бұл, халық саны өте жоғары шоғырланған. Одан бөлек Атышулы Жаңаөзен қаласында қарап шықтым. Ол жерде 75 мың, Атырау облысында Құлсары қаласында 66 мың адам тұрады екен. Осындай моноқалалар бар. Енді әлбетте бұл жалпы айтып жатқаным, енді бұны футбол тұрғысынан алып қарайтын болсақ, әлбетте 128 мың тұрғыны бар, Екібастұз деген қала бар. Павлодар облысында өзінің стадионы бар, командасы бірінші лигада ойнайды. Жалпы жаман емес, біз ешқандай әңгіме қозғамаймыз, Екібастұзды кейінге қалдырамыз. Енді Екібастұздан білесіздер, Дмитрий Шамко, Максим Федин секілді талантты бір шоғыр футболшылар шыққан ұлттық құрамада ойнады. Одан бөлек осы Павлодар облысына аяқтай кететін болсақ, Павлодар облысында тағы да бір команда бар, бұл Ақсу деген қала, кішігірім қала, және сол қаланың атынан шығып жүрген команда қазір жоғалып кеткен Ертістің орнында ойнап жүрген, бәріміз білеміз е, бұл команданың тағдыры. Енді Ертіс қайтадан ашылса, Ақсу қайтадан өзі бөлек команда болып шығатын шығар деген ойдамыз. Жамбыл облысына тоқталып, Жамбыл облысында Жаңатас және Қаратау деген екі моноқала бар. Бұл екеуінің футболы өте керемет. Қаратаудан енді қаншама талант футболшылар шыққан білеміз. Тарас сапында ойнаған олимпиада чемпионы да бар екен білесіздер футболдан, осы Қаратаудан. Мысалға Яровенко, Горовенко деген кісілердің барлығы да осы Қаратау мен Жаңатаста дүниеге келгендер. Қаратауда өздеріңіз білесіздер, бұрын Лашын деген команда болған. Қаратауда стадион бар, сол стадионды қазір Игілік деген команда пайдаланады. Жалпы жаман емес жағдай, оларды да кейінге қалдырамыз. Ал қалған қалаларда футболдың жағдайы өте қиын. 30-40 мың тұрғыны бар қалалар бар. Мұнда елді мекендерде спорттың нөмірі бірінші түрі футбол мүлде жоқ десек те артық емес. Енді негізі менің ойымша әрбір моноқалада екінші лигада ойнайтын бір команда жасақтап шығаруға жалпы болады. Солай болу тиіс менің ойымша. Екінші лига деген аса қатты бір қиын, көп ақша тұратын жарыс емес білесіздер. Ары кеткенде бір 70-80 миллион, 100 миллион деңгемен ойнап шығуға болады. Мысалға Теміртау қаласын алып қарайтын болсақ, енді әрі қалаларға қайтадан көшейік. Теміртауда бұрын Болат деген команда болды. Болат АМТ деп аталып жүрді. Бұл команданың стадионы Металлург өте тамаша. Қарағандының Шахтер Премьер Лигадағы матчтарын кейде сонда өткізетін. Бұл команданы алды да Шахтердің структурасына кіргізіп, кезінде сол жастарын алып алған еді. Яғни екінші лигада ойнайтын командасы қылып жіберген. Бірақ енді менің ойымша 200 мыңға жуық халқы бар, осындай ірі қала, ірі өнеркәсіп кәсіпорындары бар команда, қала бірінші лигаға шығатындай өзінің командасы болу керек деп ойлаймын. ФК Теміртау, ФК Болат деп қайтадан ашса болады. Өте тамаша, тарихы бәрі бай деп есептеймін. Жаңадан құрылған облыс Ұлытауға тоқталып кететін болсақ, Ұлытауда енді Жезқазған қаласында қазір Ұлытау деген команда бар. Талғат Мауролы, Байсуфинов баптап жатқан. Олар екінші лиганы жеңіп, бірінші лигаға жолдама алды. Түбі осылай қарыштап дамый береді. Ол жаңадан құрылған облыс орталығы, білесіздер.
Жезқазған. А бірақ сол жерде Қаражал және Сәтбаев деген екі қала бар. Енді Қаражалды көп адам біле бермейтін шығар. Ал Сәтбаев қаласында кезінде Қазақмыс деген команда өнер көрсетті, білесіздер, өте жақсы ойнады олар. Өздерінің жып-жылы әп-әдемі манежі болған Қазақмыстың, олардың қазір қайда қалғандығы белгісіз. Неге командасы жоқ болып кетті? Ешқандай демеушілік жоқ па? Ең ақыры бір команда жасап İkinci ligaya katsuğa şaması var diye hesaplayayım. Сәтбаев қаласында жалпы футбол бұрыннан болған, болуы да тиіс деп есептеймін. Енді Түркістан облысындағы Кентау қаласындағы стадион жөндеуден өткен жайлы естіп білдік интернеттен. Құралбаев атындағы стадион қазір жөндеуден өтіп әп-әдемі қалпында тұр екен. 1500 адам сыйымдылығы бар, көрермен отыра алады. Өте тамаша, бірақ футбол командасы жоқ Кентаудың. Кезінде команда болған екен, қазір жоқ. Соны қайтадан жаңғыртатын бір адам табылмай тұр Кентаудың. Әйтпесе, дайын тұрған стадионды, әп-әдемі шағын кәдімгі стадионды пайдалануға болар еді ғой. Өте өкінішті. Мінекей осындай жалпы жағдай, одан бөлек жаңа халқының саны өте көп деп мен айтып болған мынау жаңа өзенде 75 мың адам. Ол жерде де стадион салынған, бірақ ешкім футбол ойнамайды. Атырау қаласында, Құлсары қаласында 66 мың адам өмір сүреді екен. 2017 жылғы санақ бойынша одан көп шығар деп ойлаймыз қазір. Сол Құлсарыда да жаңадан стадион салынған, оны білесіздер, интернетке шықты. Әншілер сол жерге барып концерт берді. Ол стадион 7000 адамдық орындығы бар, ірі кәдімгі су жаңа стадион. Оны неге пайдаланбасқа? Неге соны жасамасқа? Мінекей осындай жалпы жағдайлар бар. Одан бөлек 10 000, 15 000 тұрғыны бар қалалар бар, стадиондарының жағдайларын барлығын қарап шықтым. Бұлар моноқалалар кезінде, Димаш Ахметұлы Қонаевтың кезінде салынған ғой, енді көбісі сонда идея болған, ауыл мен қаланың ортасын байланыстыратын осындай моноқалалар болған. Демек бізде қаладағы футболды ауылда футболмен байланыстыру үшін осы моноқаладағы футбол мәселесін көтеруіміз керек. Мысалға, жаңа Талдықорған жанындағы Текелі деген қалада Металлург деген стадионның қазіргі жағдайын көріп, адам шошырлық жағдай, енді масқара не болғандығы түсініксіз. Бір екінші дүниежүзілік соғыс шамамен сол жерлерде өткен ба деп ойлап қаламыз. Қираған, кәдімгі қирандыға айналып кеткен өте аянышты жағдай. Одан бөлек те қалалар бар, стадион мәселесі өте қиын. Барлығын қарап шығуға тырыстым. Мысалы, Шығыс Қазақстанда Риддер, Алтай, Серебрянск деген қалалар бар екен. Бұл жердегі футбол, менің ойымша, бұрында болмаған, қазір де жоқ сияқты болып көрінеді. Великий наш футбол казахский родился в Семее и умер там же. Вот жаль, что коррупция у нас не родилась, да? Қостанайда мысалы Жітіқара деген қала бар екен. 35 мыңға жуық адам. Арқалық, Лисаковск, Рудный. Енді Рудный туралы айттым мен жаңа, өте бай қалалардың бірі деп. Қарағанды облысында енді Абай деген қала бар, оның бокстың отаны болып саналады. Бұл профи боксерлар шыққан кезінде білесіздер, кәсіпқой, әуесқой боксерлар да мықты. Шахтинск деген қала бар, мен болғам ол қалада. Кәдімгі кеңес өкіметінің бір елестететін қалалардың бірі. Енді моноқалалардың көбісі сондай. Саран деген қалада 34 мың адам тұрады, Балқаш 73 мың. Балқаш енді мынау Алматы мен Қарағандының ортасында тұрған ірі қалалардың бірі. Керемет орналасқан жер, көлі бар, жаңа заводтары бар, алтын өндіретін жерлері бар. Өте тамаша бай өлке, бірақ бірде бір футбол клубы жоқ. Бұл жақтағы стадион мәселесі мен қазір тағы да қарап, келесі бір бағдарламамда әр моноқалаларға жеке-жеке тоқталып отыратын боламын. Кеше мысалға Жетісудағы Текелі қаласын қарап шықтым, 30 мың адам тұрады, бірақ стадион өте қиын жағдайда. Батыс Қазақстанда Ақсай деген моноқала бар екен, 36 мың халқы бар, бірақ ол жақтан да футбол ойнады, команда болды дегенге мен өзім ешқандай ақпаратым жоқ. Ақжайықтың жағдайының өзі шамамен біліп отырсыздар қандай жағдайда, сондықтан Ақсай туралы әңгіме айту әлі ерте деп ойлаймын. Құлсары, Ақтөбеде Хромтау деген қала бар, 30 мың халқы бар екен. Хромтауда бұрын Гарнек деген команда болған, кәдімгі Қазақстан Премьер Лигасында ойнаған бұл команда. Стадионы да бар, өткенде Есен Елеуке мырза айтты бұл команда жайлы. Неге екендігі түсініксіз, сол Хромтауда да команда жоқ.
Ал Абай облысында Курчатов деген қала бар. Ол Курчатов деген қаланың қасынан өткен өте қиын сондай жер. 10 мың адам тұрады. Футболды дамыту ол жерде әлі қиын сияқты. Ал енді мынау қазір Ақмола облысында Степногор деген қала бар. Степногорск дейміз енді көп жағдайда. Бұл қалада 50 мыңға жуық адам тұрады. Астана қаласынан 100 шақырым жерде стадионы бар. Негізі бұл стадионды Қазақстан футбол федерациясы осыдан 2 жыл бұрын тексерген. Оқжетпес футбол клубының өтініші бойынша, өйткені Оқжетпес футбол клубының бірінші лигадағы, екінші лигадағы ойындарын осы жерде өткізуге бола ма деп тексерген кезде Қазақстан футбол федерациясының жа лицензиялау, сертификациялау бөлімі бар, тексеріп, өте керемет стадион, тіпті енді мына жасанды алаңын өзгертсеңіздер, екінші лиге емес, тіпті бірінші лигада ойнауға рұқсат беретін стадион деп мәлімдеме жасаған екен, бірақ одан ары қарай жөндеу жұмыстары жүрмеген, әкімдік соны жөндеп реттеп қойса, қазір Ақмола облысында адамдар, командалар ойнайтын шын айтқанда жер таппай жүр, стадион таппай жүр. Сондықтан менің ойымша бұл өте таптырмас мүмкіндік. Степногорсктағы футбол туралы да мен өткен жолы айтқам, қазір де айтып өтейін. Бұл жерде де қалада Химик деген кезінде команда болған, сондықтан қайтадан жандандырып жіберуге болатын секілді. Адамдарды футболға баулып, тәрбиелеп дегендей. Мінекей жалпы моноқалалардағы жағдай осы, әр қалаға тәптіштеп тұрып тоқталып, стадиондарын тексеріп, айтып отыратын болам. Егер сіздерде де өзіңіз моноқалада тұратын болсаңыз, ақпараттар, фотолар жіберіңіздер, комментарийге жазыңыздар қадірменді ағай. Мен сіздерден обратный связь дейміз ғой, кері байланыс күтемін, жауап күтемін. Хабарласыңыздар, елімізде осы моноқалаларда футболды қолға алайық қадірменді ағай. Жеңісті күндерде жүздескенше.